Бюджеті бай тұрғындары ауқатты моноқаланың бүгінгі сыйқы осы. Көшелері үйілген қоқыстан аяқ алып жүргісіз. Тұрғындар күлімсейістен тұншығып шашылған қоқыстан қалай құтыларға білмей шарасыз отыр. Қазір қаланың ішінде адамдар жағдайлар өте нашар мусор жағында. Кісілер әсіресе көбіне бәрі ойлап атыр, акиматтар жұмыс істемейді деп. Енді акимат айтады, біздер жұмыс істейміз, бірақ кісілер төлемейді. Осындай бір ситуация болып қалды. Біз екінші этажда тұрамыз. Терезені ашылуға болмайды ондай. Әкімдікпен бір ай бұрын ғана келісімге отырған коммуналдық компания өкілдері көң басқан қаланы қоқыстан тазартып үлгере алар емес. Себебі жұмыс күші аз. Қосымша қызметкерлер алуға мекемеде тұрғындардың жұмыс істегісі жоқ. Дем сервис мекемесі 16 шілдеден бастап өз жұмысын бастады. Қала бойынша, қоқыстан тазарту бойынша. Қазіргі біздің мәселе, шешілмеген мәселе, өткені ол қалада жатқан мусорлар, ол 2 ай, апрель, сәуір айына жатқан қоқыстар. Оны қазір біз жинап жатырық қаланы, қаланы жайлап-жайлап тазартып жатырық. Бізге қазір ең басты проблема ол жұмыскерлер керек бізге, водительдер керек, қоқыс жинайтын, водительдерге көмектесетін адамдар керек, контролерлер керек. Біздер тарифті өзгерткен жоқпыз, тариф сол бағытында қалды. Кісі басына 200 теңге, магазиндардан сол тарифпен бәрі қалды. Шенеуніктерде қаланы тазартуға қауқарсыз екенін мойындайды. Олар енді елден көмек сұрап отыр. Әкімдіктегілер жедел арада асарлатып жаппай сенбілікке шықпасақ, қаланы қоқыс басып қалады деген қорқыныштарын жасырмайды. Қазір қаланың орталық аумақтары тазартылуда. Ақсайға қарасты Қызылтал мен Аралтал ауылдарын күл қоқыстан тазартуға қауқарымыз жетпеуде. Өйткені техника мен қол күші жетіспей отыр. Солтүстік аумақтарда да бірнеше аптадан бері жиналып жатқан тұрмыстық қалдықтар бар. Олар күн өткен сайын көбеймесе азаймай отыр. Бұл мәселені шешуде жалпы қалалық сенбілік өткізуді жоспарлап отырмыз. Оған барлық құзырлы мекеме техникалары тартылатын болады. Бұған дейін қала тазалығына жауапты коммуналдық мекеме бірнеше мәрте ауысқан. Оның үстіне бірер жыл бұрын шаһардағы қоқыс контейнерлері толықтай евроүлгідегі пластикалық бұйымға алмастырылған. Оған 50 миллион теңге жұмсалған. Аталған контейнерлердің аузы тар болуына байланысты ауыр салмақтағы тұрмыстық қалдықтардың қаптары сыймайтын көрінеді. Енді олар қайтадан бұрынғы металл контейнерлерге ауыстырылмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабаревтің ақыр кекетелер насы.